Мези ұйқыға жиналуда. Сағат кешкі 8 болды. Ах, менің қатты ұйқым келді. Панда, сенің ұйқың келді ме? Ах, жүр ұйықтаймыз. Тік, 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 тік. Мези мен панда жоғарыға көтерілді. Жоғарыға бөлмесіне келіп, перделерін жапты. У-у, у-у, у-у. Терезенің арғы бетінде үкі отырды. Чик. Тік, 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 тік. Мези өзінің жуынатын бөлмесіне келді. Жуынатын бөлмесіне келіп, бетін жуып, тіс щеткасымен тісін тазалады. Чик, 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 чик. Мези бөлмесіне келіп, жатар киімдерін киді, шалбарын киді. Тік, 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 тік. Жататын төсегіне келіп жатып, көрпесін жамылып, өзінің жақсы көретін ертегі кітабын оқи бастады. А, ой, менің пандам, менің пандам қайда, мен оны қайда тастадым? Тік, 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 тік. Мүмкін мен ойыншықтардың арасында тастаған шығармын. Жоқ, мұнда мен ойыншықтарым арасында панда жоқ. Мен оны қайда тастадым екен? Тік, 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 тік. Мүмкін терезенің алдында. А, мен сені терезенің алдында ұмытыппын, панда. Панда, Мези пандасын алып, төсегіне келіп жатты. Чик, свет те өшірді. Бірақ Мезидің ұйқысы келмейді. Мүмкін мен әжетханаға шығып алармын. Тік, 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 тік. Мези әжетханаға келді. Пшшт. Панданың да әжетханаға отырғысы келеді. Пшшт. Тік, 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 тік. Мези төсегіне келіп жатты. Ах, енді менің ұйқым келді. Қайырлы түн, Мези. Қайырлы түн, панда.